Неге мен комның үстінде отырам, ал сен унитаздың үстінде отырасың? Неге сен екі аяқтап жүресің, ал мен төрт аяқтап жүрем? Неге менің үстім жүн, ал сенің үстіңде жүн жоқ? Неге мен күнде бір тамақты жей берем, ал сен күнде әртүрлі тамақ жейсің? Неге мен тамақты полда жеймін, ал сен тамақты дастарханның үстінде жейсің? Неге сен тырнағымды өсіріп аласың, ал менің тырнағымды алып тастайсың? Саған үйдің ішінде жүгіріп секіруге болады екен да, ал мен жүгіріп секірсем, маған үндеме тыныштал дейсің. Неге мен жалаң аштанып жүрем, ал сен киім киіп жүресің?